Оу. Сіз маған қамқор болғаныңыз үшін мың алғыс. Не ол қолыңда? Жезөкше. Алла разы болсын саған. Маған ба мына? Иә. Саған да мың алғыс бала болғаның үшін. Әже, әке, қамқор болғаныңыз үшін мың алғыс. Ой, рахмет саған. Әне, рахмет, рахмет, рахмет. Мен саған көрпеше тіктім міне. О, ою бар тіпсіз ғой. Ою бар тіктім. Анашым, сіз маған ақ беріп тәрбиеңіз үшін мың алғыс. Жаным, рахмет үлкен. Сен де менің балам болғаның үшін мың алғыс. Кәні. Ой, рахмет үлкен. Балалар, ата аналарыңызға алғыс айтуды ұмытпаңыздар. Так. Айтпақшы, Мансұр. Бері келші. Ә, сен бала, саған бүгін ата анаңа алғыс айт деп кім айтты саған? Меруерт апай. Меруерт апай айтты ма? Онда біз ертең алғыс айту күніне оларға да рахмет айтайық, ә? Бүлдіршін бөбекжай балабақшасының меңгерушісі Беркулова Гүлзат апайға мың алғыс. Екінші, Тұрсынбекова Меруерт апайымызға мың алғыс, Құтжанова Сәуле апайымызға және Қазыбек Әсемкүл апайымызға мың алғыс. Осы әр үйдің еркесінің еркелігін көтеріп, осылардың түрлі өнерге деген қырларын ашып, әр нәрсені үйретіп, сабырлық танытып жүрген үшін барша балабақша ұжымына мың алғыс.